Ассаламу алейкум, ардақты ағай. Эфирде бірінші қараған телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қаламызда бір түнде 9 үй өртке оранды. Баспанасыз қалып, барынан айырылған жұртқа биліктен көмек болады ма? Мен ойладым, пожарныйлар не қылса да пожарный деген аты бар ғой, сөндіреді деп. Жоқ, сөндірген жоқ. Қалашілік жолаушылар тасымалдау қызметін көрсетушілер бірыңғай киім үлгісіне көшті. Енді автобус жүргізушілері, кондукторлары мен бақылаушылары жұмысқа тек қызметтік киіммен ғана шығуға міндетті. Ұлытау ауданында дәстүрлі Ұлытау қымызы этнофестивалі өткізілді. Шара аясында бие байлау, қымыз мұрындық сияқты рәсімдер көрсетіліп, мешкейлі жарысы мен әйелдер күресі көпшіліктің делебесін қоздырды. Қаламызда бір түнде 9 үй өртке оранды. Кесірінен 10-ға жуық отбасы баспанасыз қалды. 50 шаршы метрге дейін шарпыған жалын 9 үйдің түгін қалдырмай күлге айналдырған. Қайта ешкім зардап шекпеген. Ал қала билігі үйлерінен айрылған халыққа көмек көрсетуден бас тартып отыр. Себебі неде? Мейрамгүл Салқынбаеваның материалында. Торғын Зилғарина бір түннің ішінде баспанасыз қалғандардың бірі. Несиеге алған дүние мүлкімен жуырда ғана жөндеу жасаған үйі әпсәтте күлге айналған. Өрттің қатты болғаны соншалық, тіпті кейбір тұрғындардың пәтер құжаты мен баланың туу туралы куәлігіне дейін жанып кеткен. Халық бұған өрт сөндірушілерін кінәлайды, өйткені жалынды дер кезінде өшірсе, тым құрғанда бір пәтерді аман алып қалуға болар еді дейді. Мен ойладым, пожарныйлар не қылса да пожарный деген аты бар ғой, сөндіреді деп. Жоқ, сөндірген жоқ. Кім бізге мына үйді бастан әрекетіп береді? Біз енді осылай қартайғанда 6 жасында қаңғырып жүрген керек қой? Тентіреп қайда барамын мен тентіреп? Ал қала билігі зардап шеккен отбасылардың үйін қалыпқа келтіре алмаймыз деп кесіп айтты. Өйткені 14 пәтерлі тұрғын үй әкімдіктің балансына кірмейді екен. Сондықтан баспаналар демеушілер мен қайырымдылық қорына жиналған ақшаның көмегімен жөнделедіміз. На сегодняшний день, согласно действующего законодательства, оказать помощь. Заңға сай, жеке меншік үйлерді жөндеу біздің құзырымызға кірмейді. Қазір біз тұрғындарға қалай көмектесуге болатынын ойластырып жатырмыз. Әзірге өрттен кейін жиналған қоқысты тазалап жатырмыз. Осыдан 2 күн бұрын түнгі сағат 12-де басталған өртті құтқарушылар тек 2,5 сағатта әрең өшірген. 500 шаршы метрге дейін шарпыған жалын ағаштан жасалған шатырдан басталған. От электр жүйесінен болды ма, әлде әдейі қойылды ма, ол жағын төтеншеліктер де дөп басып айта алмай отыр. Сонымен қатар үйдің ішінен 27 литрлік баллон шығарылған болатын. Қазіргі уақытта өрттің негізгі себептері анықталу үстінде. Қазір үйсіз қалған 10 отбасы биліктегілер берген уақытша жатақханаларды пана етіп отыр. Аман қалғандарына шүкіршілік еткен тұрғындардың қайырымды жандардан көмек күтуден өзге амалдары жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин. Бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал суға шомылу маусымы басталғалы бері облысымыз бойынша суға батып көз жұмғандардың саны 16 адамға жетті. Өткен демалыс күндері қаламыздағы су қоймаларында тағы 2 азамат суға кетті. Құтқарушылар қайтыс болған қос қарағандылықты мас күйінде өзенге түскендерін айтады. 2 шілде күні сағат 14:38 шамасында төтенше жағдайлар департаментіне Федоровка су қоймасында 1983 жылғы азамат суға батқандығы жайында хабарлама келіп түскен. Құтқарушылар 3 метр тереңдікке батып кеткен ер адамның денесін судан алып шықты. Сол күні кешкі сағат 6-лар шамасында көгілдір тоғандар ықшам ауданы маңындағы су қоймасында да 35 жастағы азамат суға кеткен. Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері кезекті мәрте сақтық ережелерін сақтап, ішімдік ішкен күйде суға түсуге болмайтындығын ескертеді. Биылғы жазда суға түсу маусымында көз жұмған 16 тұрғынның жетеуі балалар болып табылады. 82 жылғы ер азамат судан шығарылды. Ең негізгі себептер бұл жерде ішімдікті асыра пайдалану. Сондықтан да төтенше жағдайлар департаменті суға демалуға барарда қауіпсіздік ережелерін сақтап, ішімдік ішкен жағдайда шомылмауға рұқсат бермейді. Ал қалашілік жолаушылар тасымалдау қызметін көрсетушілер бірыңғай киім үлгісіне көшті. Енді автобус жүргізушілері, кондукторлары мен бақылаушылары жұмысқа тек қызметтік киіммен ғана шығуға міндетті. Жаңа тәртіп қоғамдық көлік қызметкерлері мен қала тұрғындарының да көңілінен шығып жатыр. Алайда осыған дейін де болған тәртіптің қашанға дейін сақталатыны белгісіз.
Гүлнар Жаңбыршина нөмір 3-ші автопаркте 14 жылға жоқ жұмыс жасауда. Бүгінде аға бақылаушы қызметінде. Таңертең ерте автобус жүргізушілері мен кондукторлардың жұмыс формасын қадағалайтын Гүлнар, сонымен қатар қоғамдық көліктің ішкі тазалығын да қатаң тексереді. Шілде айының бірінен бастап бірыңғай формаға бақылаушылар да іліккен. Олар бүгіннен бастап қызыл түсті футболканы киіп жүретін болады. 1-ші шілдеден бастап біздің осы 3-ші автопарк жүргізушілеріне, кондукторларына және уже единая форма кигизаватор уже, бақылау жағынан біз контрольный службамыз, жұмысымыз осы автобустарын жаңа жүргішілердің кейімдерін тексеру, жұмысын тексеру, кондуктордың жұмысын тексеру, на автобустардың тазалықтарын тексеру, сосын интервал движения жаңа жүру тексереміз. 10 жылдан астам уақыт ішінде автобус жүргізушісі болып жұмыс істеп жүрген Асылбек Ахметов бірыңғай форма киюге еш қарсы емес. Ал кондуктор болып істеп жүрген Әсел Смайылова болса, бұл киімдер қазіргі жаздың аптап ыстығында өте ыңғайлы дейді. Айта кету керек, әр кондуктор бақылаушы мен жүргізушіге аталмыш футболкадан әрқайсына 2 данадан үлестіріпті. Форма болғаны жақсы болды, адамдар қарайды, оларға ұнайды. Міне 1-ші шілдеден бастап осы формамен жұмыс жасап жүрміз. Халық мақтауда. Бізге бұл мақтаулар ұнайды. Әр саланың бірыңғай формасы бар ғой. Сол сияқты бізде де болғаны бізді қуантады. Міне билет пен ақша салатын қалталары да бар. Жақсы, өзім ризамын. Таңертең тексереді. Енді автопарктан шыққан кезде сымесі тексереді, форма немесе шығармай жұмысқа оқушы. Форма кисеңіз? Жолаушылар көлігі секторының меңгерушісі Ескендір Қабидолланың айтуынша, кондукторлар мен жүргізушілердің бірыңғай киім үлгісіне көшуі аймақ басшысы Ерлан Қошановтың ескертуінен кейін қолға алынды. Бүгінде барлық автопарктерде қызметкерлер бірдей формаға 100% ауысты. Енді қысқы бірыңғай киім үлгісін жоспарлауға көшкен. Зимой, да, будет немного другая форма. Я қыстыгыны басқаша киім үлгісін киетін болады. Бәлкім ол жейде болар, күртеше болар. Енді оның барлығын қазір ойластырып жатырмыз. Барынша аңғайлы ерекше болуын қадағалаймыз. Әрі билет салатын, тиын тебендермен қағаз ақша салатын арнайы жилеткаларда берілетін болады. Алдағы уақытта әр кондуктор мен жүргізушілердің тәртібі де бақылауға алынатын болады. Жұмыс барысында ұялы телефонмен сөйлесуді, темекі шегуді және жүргізушілердің жол ережесін қатаң қадағалауды тексермек. Анар Қанатқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 355 түлек ұлттық бірыңғай тестілеуден тиісті балын ала алмаған. Оқу орындарына түсуге мүмкіндік беретін ұпайды жинай алмаған оқушылар үшін Нұр Отан партиясының облыстық филиалы сәтті қадам жобасын жүзеге асыруда. Аталмыш бағдарламаның маңыздылығы мен ережелері арнайы ұйымдастырылған брифинг барысында көпшілікке түсіндірілді. Сәтті қадам ОБТ-дан тиісті балын алмаған және тест тапсырмаған балаларға арналған бағдарлама. Өткен жылы 7000-нан астам оқушы мектеп бітіріп, оның 600-дей осы жоба аясында жұмысқа тұрған. Бүгінде жұмыс берушілер партия филиалымен келісім шарт жасаған. Биылда жасөспірімдерді жұмыспен қамту шаралары атқарылып, және әрі қарай кәсіптік салада білімін жалғастыруға, өз кәсібін ашуға жағдай жасалмақ. Бұл жоба өткен жылы елбасының тапсырмасымен қолданысқа енгізілген. Жұмыс тобының облыс әкімі Иван Рахан Мұқпашанов мырзамен бекітіліп, қазіргі кезде бұл жұмыс орнына бірнеше мемлекеттік орган басшылары, жоғары оқу орнының ректорлары, арнайы мамандар осы саладағы кіріп жұмыс атқарылып жатыр. Бағдарлама Нұр Отан партиясы, Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау мен Дін істері және білім-ғылым министрліктерінің бірлескен меморандумы барысында жүзеге асырылады. Аталмыш шара жұмыспен қамту орталығы арқылы атқарылады. Онда жастардың білімін жетілдіру және қайта оқыту бойынша тегін курстар ұйымдастырылады. Сәтті қадам жобасы бірнеше мәселенің шешілуіне ықпал жасайды. Атап айтқанда, жастарды оқытып, жұмыс тауып береді, әрі өндірістік саладағы кадр жетіспеушіліктің орнын толықтырады. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда жер астында орналасқан шахта музейі ашылды. Ашылу рәсіміне облыстық білім басқармасының басшысы Асхат Аймағамбетов қатысты. Жасанды кеніш 1981 жылы Қарағанды тау-кен және өнеркәсіп колледжі студенттеріне кәсіби іс тәжірибеден өтулері үшін салынған. Ал Экспо 2017 көрмесі қарсаңында тәжірибе алаңы музейге айналды. Енді кез келген қала тұрғыны мен қонағы 15 метр тереңдікке түсіп, кеншілердің жұмысымен жақынырақ таныса алады. Шахтаға түспес бұрын келушілерге Қарағанды көмір бассейнінің тарихы таныстырылады. Бұдан кейін сақтық ережелері түсіндіріліп, арнайы жұмыс киімдері беріледі. Бәрде шынайы қызметтегідей. Музейдің нағыз шахтадан айырмашылығы жоқ. Мәселен, мұнда да адамдар жер астына жедел сатымен түседі. Келген қонақтар кеншілердің жұмысымен танысып болғаннан кейін оларға түскі ас таратылады. Ас мәзірінде қара нан, шұжық және де міндетті түрде пияз болуы керек.
Просто получилось очень интересное. Біздің колледжді көненің көзі деп атайды. Себебі мұнда ескі болса да жұмыс істейтін комбайндар әлі бар. Бұл құрал жабдықтарды бұрын соң тек оқушыларымыз көре алатын болса, енді барша адамның келіп тамашалауына мүмкіндік туындап отыр. Музейге келушілерге сондай-ақ аталмыш саланың батырлары еңбекерлерінің ерліктері де таныстырылады. Шахта мұражайында кеншілер шаһарын әлемге танытқан рекорд орнатқан комбайн бар. Бұл комбайн қаламыздың оқу ордаларының бірінде жасалып шыққан. Небәрі 31 күн ішінде 2250 метрге дейін қазып өткен құрылғы бүгінде жәдігерге айналды. Музейге келген қонақтар үшін комбайнды іске қосып жұмысымен таныстырды. Шахтаның өзі 100-ден астам шаршы метр аумақты алып жатыр. Мұнда көмір бұзатын, өңдейтін кәдімгі жабдықтардан еш айырмашылығы жоқ аппараттар бар. Комбайндарда пластмасс манекендер жұмыс жасайды. Қараңғыда бұл манекендердің тірі адамнан еш айырмашылығы жоқ. Әрі құрылғыда аты жазылған жапсырма қағаздары да бар. Егер де ұялы телефонның камерасына осы жапсырманы түсірсе, смартфонда үш тілде ақпарат пайда болады. Изготавливались вручную. Манекендерді арнайы тапсырыс беріп жасаттық. Олардың адамнан айырмашылығы жоқ. Тіпті бет әлпетіндегі эмоция да барынша кеншілерге ұқсайды. Және де өздеріңіз білетіндей кеншілердің көзінің айналасы үнемі қарайып тұрады. Сол себепті манекеннің де көзінің маңы көмірдің қарасы шыққандай қарайған. Шахтаны музейге айналдыру үшін 25 миллион теңге жұмсалған. Жобаны дайындауға 3 жылға жуық уақыт кеткен. Аталмыш мұражайда Польша елінен әкелінген комбайндарда жұмыс жасап тұр. Мұнда келушілер тарихи ақпараттарды тек қана гидтардан естіп қана қоймай, арнайы орнатылған плазмалы экраннан деректі фильмде тамашалай алады. Келген қонақтар мен қала тұрғындарына экскурсия соңында сертификат қағаздары табыс етіледі. Караганда – это шахтерский город, наши туристы всегда интересуют. Қарағанды кеншілердің отаны деп аталғандықтан, мұнда келушілерге кеншілердің жұмысы өте қызықты. Әрине, қонақтар ендігі мұражайға келіп, нағыз кеншінің кім екенін, жұмысы қандай екенін біле алатындығы қуантады. Нағыз шахтыны бұрын кіріп көруге болмаса, енді сондай мүмкіндік бар. Бұл шахтаға осыдан 3 жыл бұрын келгенмін, мүлдем бөлек мекеме болды. Қазір адам танымастай өзгеріп кеткен. Әзірге шахтаға экскурсияға билеттерді туроператорлардан ғана сатып алуға болады. Мұражайдың өзінде билеттер сатылмайды, себебі бұл оқу ордасы болғандықтан мұнда коммерциялық жұмыстарға жол берілмейді. Жақын арада ұйымдастырушылар билет мәселесін шешеміз деп отыр, ал билет құны 500 теңгеден аспайды деп жоспарланып отыр. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Ұлытау ауданы Терісаққан ауылында дәстүрлі Ұлытау қымызы этнофестиваль өткізілді. Шара аясында бие байлау, қымыз мұрындық сияқты мерекелік рәсімдер көрсетілді. Оған қоса биылғы жылы мешкелер сайысы мен әйелдер күресі қосылып, көпшіліктің делебесін қоздырды. Еліміздің атынан ЮНЕСКО-ға жылқышылардың дәстүрлі мерекелік салттары бойынша номинация ұсынылып, 2018 жылы енгізілмек. Нету такого казахского слова, вот всех заставят быть хорошими. Помки. Ұлытау қымызы этнофестивалі Терісаққан ауылында 5 жылдан бері ұйымдастырылуда. Бұл мерекелік салтты Ұлытау аудандық тарихи мәдени музей өткізіп келеді. Аталмыш фестивальде сауын биелерін бөліп бие байлау салты және алғашқы қымыз дайын болғанда жасалатын қымыз мұрындық жорасы көрсетілді. Сондай-ақ қымызды ашытудың технологиясы, бие сау, ыстау, көбіп пісу, яғни қымызды қалай даярлаудың әдістері қонақтардың назарына ұсынылды. Күнделікті тобылғыны ұстап, кәдімгі майды жағып, тіпті ана қымыздың астына жылқының сүр бірдеңелерін жақсы қасиетті бір тағамдар болады ғой, қас сияқтанған соны салып жереді астына, сосын піседі. Пісуі көп, ұстауы жақсы қымыздар жақсы болады. Бұл қымыз дегендерін қазір 90 ауруға ем деп атыр. Дәстүрлі ойындар сайысында садақ ату, найзалақтыру, қымыз ішуден, бие қымыз сайысы және мешкелер жарысы болды. Мешкелер сайысында Жасұлан Елеусіз бір қойдың етін жеп, 5 литр қымыз ішіп жеңімпаз атанды. Ал әйелдер күресінде 10-нан астам келіншек күресіп, өзара бақ сынасты. Бұл сайыста Шынар Елеусізова бас жүлдені иеленді. Еуропалық туристер этнофестивальдің өте қызықты болғанын ризашылықпен атап өтті. Мен мұнда келгеніме өзімді бақытты сезінемін. Таза ауа, қонақжай халық, қазақ халқының қаншама дәстүрінен мағлұмат алдым. Бәрі тамаша.
Халкаралық экспо көрмесі аясында өткен шараға Европа, Азиядан келген туристер мен мәдениет және спорт министрлігінің туризм саласының басшылары қатысты. Бұл мерекелік шараның бір ерекшелігі ұлттық қолөнерден көпшілікке шеберлік сыныбы өткізілді. Фестивальде сайыста жеңімпаз болғандарға ақшалай сыйлықтар табысталды. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 5-ші мәрте ұйымдастырылған Ярко Кросс акциясы да өз мәресіне жетті. 5 шақырымға созылатын марафонның әр шақырымында қатысушыларға түрлі түсті бояулар шашылып, қала жұртшылығының көңілі бір көтерілді. Орталық саябақта өткен көңілді акцияға 2000-ға жуық қала тұрғыны қатысты. Ел арасында көңілді километрлер ең бақытты 5 шақырым деген атаулармен танымал бұл акция соңғы жылдары біздің елде де тұрақты түрде өткізіліп келеді. Шақырымызда осымен 5-ші мәрте өткізіліп отырған қайырымдылық шарасына қатысушылардың саны жылдан жылға артып, акция ауқымы да кеңейген. Биылғы жылғы түрлі түсті марафонға 2000-ға жуық қарағандылықтар қатысты. Ну, они сидели. Потом я пробегал, и они мне вдогонку кидали краску. Но это было весело. Но на третьей или четвертой станции там меня все ждали уже. Я участвую в Ярко Кросс уже не первый год. И каждый год это невероятные ощущения, это радость, это куча людей, которые тебе просто улыбаются. Я так думаю, это еще не последний год, когда я буду вот в этом участвовать, потому что это реально классно. Сонымен белгі берілді, денелерін қыздырып болған қатысушылар сөреден жүгіруді бастап кетті. Бұл марафонда шарт екеу ақ. Бірі мәреге жеткенінде үстіңде бояу жығылмаған жер қалмау керек, ал екіншісі шара бойы көтеріңкі көңіл күйді еш жоғалтпауға тиіссің. Қайырымдылық шарасы болған соң бұл марафонда жеңімпаз деген болмайды. Бұл акция қазір Қазақстанда өте танымал. Қарағандыда биыл 5-ші мәрте өткізіліп отыр. Қазір дәстүрге айналды десем болады. Жылдан жылға қатысам деушілердің саны артып келеді. Бұл бізді қуантады. Бүгінгі акциядан түскен қаржы түгелдей ағаш отырғызу жұмыстарына жұмсалады. Ярко Кросс спорт марафон және қуан сезімін біріктіретін жылдың керемет оқиғасы. Түрлі түсті марафон Австралия, Бразилия, Германия, Португалия елдерінде тұрақты түрде өткізіліп тұрады. Бұл шара бір жағынан Үндістанда ақпанның аяғы мен наурыздың басында көктемнің келуіне орай өткізілетін Холи мерекесіне де ұқсатуға болады. Айта кетейік, Қарағандыда өткен акцияға қатысу ақылы болғандықтан барлық жиналған қаржы қаланы жасыл желекке бөлу жұмыстарына жұмсалады деп жоспарлануда. Шынайдар Мәкен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алтын адам. Осындай атаумен қаламызда классикалық костюмдер дүкені ашылды. Жыл басынан жұмысын бастаған сауда нүктесі итальяндық сападағы Қазақстанда жасалған тауарларды сатады. Отандық өнім болғандықтан да бағасы қолжетімді. Ресми стильде киімдер дайындайтын фабрика оңтүстік Қазақстан облысында орналасқан. Жылдың басында қаламызда ашылған алтын адам дүкенінде ер адамдар мен әйелдерге арналған классикалық костюмдер сатылады. Айта кету керек, аталмыш бренд Қазақстандық Golden Nomad компаниясына тиесілі. Осынау костюмдерді тігетін фабрика 2014 жылдан бері үздіксіз жұмыс жасауда. Бүгінде кәсіпорында 135 адам жұмыспен қамтылған. Бір күндік жұмыс уақытында аталмыш фабрика 400-500 костюм тігіп шығады. Бүгінгі күні аталмыш брендтің киімдеріне сұраныс өсуде. Осыған байланысты компания екінші зауытты да іске қосты. Это, наверное, первый магазин у нас в Караганде. Аталмыш дүкен отандық өнімді сататын қаламыздағы жалғыз нүкте. Мемлекетімізде фабрика жұмысына тікелей қолдау көрсетіп отыр. Себебі осы істі ашу үшін банктен жеңілдетілген несие алып, отандық өнімді шығарып, халыққа ұсынуды жөн санадық. Алтын адам дүкенін ағымдағы жылдың ақпан айында ашқан болатынбыз. Бүгінде еліміздің өзге қалаларында да дәл осы брендті сататын орындарымыз бар. Бұл дүкенде өзіңіздің талғамыңызға сай түрлі костюмдер таңдай аласыз. Және сапасы да өте жоғары. Бұл жерден мектеп оқушылары және студенттерден өзге шенеуніктерде қалаған костюмдерін сатып алуда. Сол себептен қарағандылықтар аталмыш дүкендегі киімдерге сұраныс арттыруда. Солардың бірі Ерболат Закиров. Ол «Алтын адам» компаниясының ресми өкілі. Және де бұл үшін ол мақтанады. Өзім шоу-бизнесі жұмыс жасап жүргендіктен аталмыш бренд киімдері үлкен сұранысқа ие десем артық айтпаймын. Себебі біздің әлеуметтік желідегі фотосуреттерімізге қарап, киген киімдерімізге өзге де адамдардың қызығушылығы оянып, осы костюмдерді сатып алуға ниет білдіретініне сенімдімін. Мен ойымша бүгінде алтын адамды әрбір қарағандылық біледі. Арнайы жарнамалаудың қажеті жоқ. Ал Қазақстан бойынша дамып кету ол уақыттың еншісінде.
Сонымен қатар, дүкен өкілі әрбір сатып алушыға өзін жайлы сезіну үшін іскерлік стильді таңдап беруге көмек көрсетеді. Таңдалған костюммен кезгелген шараларға және жұмысқа да баруға болады. Алтын адам коллекциясындағы костюмдер жаңа сәндік тенденция бойынша шетелдік дизайнерлермен бірге өңделеді. Ерболат Шамов аталмыш дүкеннің тұрақты клиенті. Оның айтуынша, бұл жердегі костюмдердің сапасы өте жоғары, және көңілінен шығатындығын жасырмады. Алтын адам ашылғанға дейін өзге дүкендерден киініп жүрген. Алайда аталмыш дүкен жұмысын бастағалы тек қана осы жерден өзіне қажетті сәнді киімдерді оңай табатын көрінеді. Разница в цене, конечно. Сапасы, тігісі, түсі бәрі басқа жерде сатылатын костюмдердікіндей, бірақ бағасы өте қолжетімді. Басқа дүкендердегі костюмдердің бағасына қарағанда алтын адамдыкі біршама арзан. Сонысымен маған қатты ұнайды. Жеке басым отандық тауарларды қолдаймын. Мейлінше біз елімізде тігілген киімдерді, заттарды алуға тырысамын. Әсіресе осы алтын адам бренді маған қатты ұнады. Сондықтан барша қарағандылықтарға осы костюмдерді сатып алуға кеңес беремін. Айта кету керек, бұл дүкеннен тек ересектерге арналған костюмдерді ғана емес, оқушы балаларға арналған кез келген классикалық киім түрін кездестіруге болады. Бүгінде дүкен жаңа оқу жылына орай ата-аналардан тапсырыстар қабылдауда. Дүкеннің тағы бір артықшылығы Қазақстанда жасалған маркасы бойынша жұмыс жасауында. Себебі еліміздің нарығы отандық өнімдермен толығып келе жатыр. Осы арқылы Қазақстандағы экономиканың дамуын қолдай отырып, еліміздің патриоттық рухын оятуға атсалысып келе жатырмыз, дейді алтын адамдықтар. Анар Қанатқызы, Төлеген Рашид, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қазақстан премьер-лигасының 18-ші турында қарағандылық Шахтер өз алаңында Ақтөбеден 0-2 есебімен ұтылды. Ел біріншілігіндегі жағдайын енді жақсартып келе жатқан кеншілер күтпеген жерден есе жіберіп, 3 ұпайдан айырылды. Бұл ойында тамашалауға аймақ басшысы Ерлан Қошановтың келуі де жерлестерімізге жеңіс сыйлай алмады. Маусым басталғалы бері екінші мәрте ғана өз алаңында ойын өткізген жерлестеріміз екі ретте де жеңіліске ұшырады. Бұған дейін сапасыз ойын алаңын сылтауратқан Шахтердің бапкерлер құрамы жаңа алаңдағы жеңілісті өздерінің кінәсінен болды деп мойындады. Сонымен ойын барысына оралсақ, төреші сықырғы естілгеннен ақ шабуылға кіріскен кеншілер қонақтарды біршама қыспақ қалды. Ойынның 24-ші минутында өз айып алаңында тәртіп бұзған шахтерліктер қақпасына пенальти белгіленіп, ақтөбелік шабуылшы Игорь Зенкович айып добын сәтті орындады. Есеп 0-1. Алғашқы голдан соң ойыны жүрген қонақтар көп замай табылодағы есепті 2-0 жеткізді. Ақтөбеліктерде мұндай қарқын күтпеген жерлестеріміз тек екінші голдан соң ғана естерін жиып қарымта шабуылдарға шыға бастады. Бірінші таймның соңында Шахтер шабуылшысы ақтөбеліктердің қақпасынан саңлау тапқан болатын, бірақ белгісіз себептермен төреші голды есепке алмады. Ойынның екінші кезеңінде қос команда да алма кезек шабуылдар ұйымдастырды. Өздері қалаған есепке қанағат тұтқан ақтөбеліктер қорғанысқа қарай ойысты. Ал есепті барынша қысқартуға асыққан кеншілер командасы 69-шы минутта тағы бір қауіпті шабуылды бастап, Юлюстсоке нүктесін голмен қойған болатын. Өкінішке орай төреші бұл голды да ойыннан тыс қалды деп есеп қалмады. Кездесу қорытындысы 0-2. Ойын соңындағы баспасөз конференциясына сұхбат берген Шахтер футбол клубының бас бапкері жеңілісті өзімізден кеткен қателік деді. Ну, наверное, случайных вещей не бывает. Футболда кездейсоқ жағдай деген болмайды. Қалай дайындалсаң, командаң да сонда ойын көрсетеді. Бұл ойынды осылай деп бағалауға болады. Қарсыластарымыз жақсы дайындықпен келіпті. Жеңіс ойыншылардыкі, жеңіліс бапкердікі болғандықтан кінәлі өзім. Бұл ойынға байланысты қандай да бір түсінік берудің өзі қиын. Айта кетейік, өз алаңында өткен жерлестеріміздің ойынын тамашалауға облыс әкімі Ерлан Қошанов пен олимпиада чемпионы Серік Сәпиев те келген болатын, бірақ басты жанкүйерлерінің үмітін шахтерліктер ақтай алмады. Енді 9 шілде күні кеншілер сырт алаңда ордабасыға қарсы ойнайтын болады. Шынайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалығымен бөліскіңіз келсе, арнамыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта кездескенше.